жұлдыздар шақырайды, толқындай сықырайды кең көңіл. Тулайды жалындайды, еркіне бағынбайды тек асау бұл өмір. Бұл өмірде сонда даулы жол бар, болса да дәл мен үйреткендей аяқтады ой деп соңында. Қайырлы түн қымбатты көрермен, тікелей эфирде мың бір түн бағдарламасы. Әдеттегідей өзекті мәселелер талқылаймыз, жұлдызды қонақтармен сұхбат ұсынамыз. Иә, ғалымжан, біз қымбатты көрермен қалдарыңыз қалай, біз сіздерге әдеттегідей қызмет етуге дайынбыз. Иә, -18-ге қарамастан, негізі -18 градус болып тұр, бұл біз үшін суық дегенмен емес. Дегенмен жылы секілді негізі. Иә, бүгін мен мысалы тоңған жоқпын, өте көп жұмыстарымды, шаруаларымды тындырдым. Жел жоқ бәлкім содан. Мүмкін, мүмкін. Бірақ енді ғалымжан, естуімше күн бұзылады, күн райы аяз болады қайтадан. Еуропаны әуреге салған өткендегі қалың қар да, жел де, иә, Қазақстанның тұрғындарын біраз әбігерге салады деп болжам жасалуда. Иә, қымбат көрермен, батыс өңірлерде бүгіннен бастап, бүгінгі түннен бастап, енді 12-ден кейін шамамен -30 градусқа дейін температура төмендейді деген болжам бар синоптиктердің. Сондықтан да дайын болыңыздар, жолға шықпаңыздар ұзақ жолға. Егер жол жабылды деген смс хаттар келіп жатса, міндетті түрде құлақ түріңіздер. Иә, барынша сақ болыңыздар, қымбатты көрермен. Ал біз эфиріміз бастауға әзірміз. Әдеттегідей қоғамдағы ең өзекті, ең маңызды тақырыптар мың бір түнде талқыланады. Бүгін біз ғалымжан жәндіктерді улаймын деп адамдарды улап тастаған жағдай туралы айтамыз. Сондай-ақ жаңа айтқан Европаға сәлем жолдаймыз осы студиядан. Иә, әйгерім Сейфолла, ғалымжан Кеңшілік және Монако Бэнд сіздер үшін. Қойма, ұшып келіп қайтыңыздар. Қойшар, Италияға барамыз ба? Атаға ұшақпен болмай. Көріп тауып, ата ұшақпен барам. Сен барамысың? Кезінде алып қашқанда сұрамай, енді сұрап қалдың ба? Кәрі құрлықта түсірілген отандық фильмнің шығармашылық тобы бүгін мың бір түнде қонақта. Ештеңен түсінбет, бірақ окей. Жәндік улаймыз деп адам улап алу оқиғалары қашан тыйылады? Адамдардың өмірі мен қауіпсіздігіне кім жауапты? Сәлден соң мың бір түнде. Сонымен алғашқы меймандарымызды ортаға шақырайық. 1 ақпанда қазақстандық көрерменге жол тартатын «Сәлем, Европа» фильмінің шығармашылық тобы. Фильм актерлері Бауыржан Қаптағай және Ерлан Құлмурзин және фильм продюсері Шолпан Батырбаева ортамызда. Төрлетіңіздер! Келіңіздер! Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум.
Қалай аңғайлы? Жайғасыңыз. Олай ортаға отырсаңызшы. Аға, аңғайлы ма сізге? Аңғайлы болса. Жалпы бұл құтты диван негізі. Қандай да бір ата керек болса, дәреже, мүмкін жұмыста қызметте жоғарылау керек болса, осы көк диванға келгендер. Енді қалжың. Айтқандарыңыз келсін. Иә, енді сіздерге керек қазір дәреже, ол Сәлем Еуропа, 1 ақпаннан басталатын фильмдеріңіз көрерменнің жүрегіне жол тауып, және кассалық, яғни, жиындар жинау ғой. Сондықтан сіздерге сәттілік тілейміз. Көп рахмет сіздерге. Енді осы фильм туралы айтайық. Алдымен көрерменге, енді біздің көрермендеріміз кішігірім трейлерін көрді. Менің ойымша, қазір мен экрандарда жүріп жатыр. Фильм қалай, қашан, қайда түсірілді, осы турасын айтып өтсеңдер. Жалпы өзге фильмдерге қарағанда бір ерекшелігі бар болып тұр негізі. Қайырлы кеш. Бізді өсіп шақырғандарыңызға көп рахмет. Бұл фильм, жаңағы айтып отырсыздар ғой, қазір ең басты касса деп. Бірақ та біз уже бақытты болып өзімізді сезініп жүрміз. Неге десеңіздер, бұндай фильм әлі болған жоқ. Ата мен әже басты рөлдерде, ата мен әже және немере, бұндай әлі фильм болған жоқ. Мүлде болмаған. Болған жоқ, иә. Бұл өзімнің мен үлкен арманым еді. Мен өзім де сол ата мен әжемде өскен баламын. Сол үшін Руслан Акунов деген қырғыздың режиссері, «В поисках мамы» деген фильмді түсірген, «Салам Нью-Йорк» деген фильмдерді түсірген. Сол режиссер маған осы сценарийді ұсынғаны, оқығанда мен көзімнен жас шығып, өзімнің жаңағы тағдырыма ұқсастығын көрдім осы Ермек деген кейіпкердің, немеренің. Неге десеңіздер, қазақта, қырғызда немеренің орны бөлек қой, ата әжелерінде өскен балаларда көп. Сол, негізі мен Руслан Акунды осы біздің бір сериалға режиссер ретінде шақырып едім, бірақ ол мен толық метрді фильмге жұмысқа кірісіп кеттім, сценарийді оқып көресіп пе деп маған ұсынды. Сонген оқып көргенде ойладым, бұндай фильм бізде әлі болған жоқ, керемет жақсы екен деп. Енді Қырғызстанда болып қойыпты, алғаш көрсетіліп қойыпты, неге? Біз бірге бір уақытта көрсетеміз деп шешкенбіз күзде. Бірақ та бұл былай түсірілді ғой. Қазақтар қазақша сөйледі, қырғыздар қырғызша сөйледі. Бұның сүнген жаңағы дубляждау жұмыстары үлгере алмадық. Сүнген жаңағы біз бұл фильмға қазақша несіне, қазақша нұсқасына қазақша өлеңдерді қостық. Соған уақыт керек болды. Үлгерген жоқпыз. Шындық керек. Түсінікті. Бірақ Қырғызстанда сәтті болды негізі. Сәтті болды. Иә, тамаша. Бізде дәл солай болады деген ойдамыз енді. Бауыржан аға, Еуропаны аралап қайттыңыздар. Иә, немерелеріңізді іздеп. Қандай әсердесіз? Қандай әсердесіз? Расымен де сіздің мансабыңыздағы шетелде осылай аралап түсірген алғашқы фильм шығар. Иә, бірінші. Бірақ ендігі менде театрмен көп жүрді болдық қой. Мынау Жапонияда болдық, Германияда болдық, ағылшындарда болдық. Бәрібір өздеріңді сағынасыз. Қанша бір керемет, жақсы, енді мүмкін бізде жақсы тұратын шығар, бірақ енді бұл жұмыс қой аға, сіз үшін. Иә, бірақ дегенменде сол өз еліңнен артық ештеме жоқ қой. Енді Еуропа десе Еуропа, әрине ол жерде енді есіңізде не қалды ерекше? Ой, есте қалғандар түсірілімнен әсіресе көп нәрсе бар болды ғой. Айтыңызшы бір екеуі. Адам өзі, мен Жапонияға барғанда бір адасып едік, Болат Әбділманов екеуміз, құдай сол жақта қалып қаламыз ба деп жылаған кезіміз болған біз. Ара жерде бір әлгі өзбектің бір жігіті соларға не қылып, солар тауып сөйсе, ана гостиница жататын жеріміз тура түбінде тұр екен. Сол сияқты мына жерде мына балаға айттым, мен бір монша тауып моншаға бармаймыз ба деп. Ойбай, ол монша мына жақтан, біреу мына жақта, біреу мына әйтеуір бір сөз сөзді орыстардың баратын өздері, сол орыстар көп қой енді ол жақта. Солардың моншасына барып түсіп оған ана дүниені де апарып қоймағанбыз, әйтеуір ана өзбек баладан сұранып соның орамалына сүрдім, сонымен қайттық енді. Адасып. Иә, адасып та қайттық, өйттік бүйттік, әйтеуір мен барған жеріме әйтеуір адасып жүрмін ғой. Сүнген ана шошқаның басын қояды да, енді біз ондай жемейміз ғой енді. Сонда маған айтады, сонда не жейсіз деп, мен ана қойды көрсетемін дейді, қой деп. Сонда ана қойды сойғанда енді ол еуропалықтар енді бөлек қой, ой не деген бұл нәрсе, анау мынау. Бірақ ана қойдың құлағы ана шошқаның құлағы сияқты екен да. Сол анау өзбек кісі келіп жасады, қуырдақ жасады, соны
Ана жедім да, ана көңілімде бірдеме қалды да. Мынаның бәрі ұшық шығып, мына ішінен сөйтіп. Кішкене ауырды. Ауылдарда медицина қалай дамыған? Ана бір нәрсені әкелді да, сол тақ-тақ қызып жаға салды ма, ішінен соның бір. Ешқандай түсірілімге кедергісі болған жоқ дейсіз. Бірақ енді ол жерде жұмыс бабы сондай не болды да. Тәртібі мықты болды енді. Бекер айтпайсың, ол жерде біздің үйренетін мына қырғыз фильмінен үйренетін нәрселеріміз көп екен. Нені үйренуіміз керек екен? Тәртіп деген сондай жақсы. Оларда біздің әлі кейбір кезде актерлерде шыны керек қой, бір ана ең басында апарып отырғызып қояды да қалдырып отырасың. Ал оларда енді репетициясын жасайды, содан кейін актердің керек кезінде кішкентай ауырықпасаң ол жерде не қылып тастайды. Жазылыңыз деп. Мен мысалы алдында шыны керек, мен ауырып бардым. Қай ауыр болса да әйтеуір бір ауырмен бардым, маған ауыр тиді ана жер. Мына жақтан 5 сағат, ана жерде 4 сағат отыру, ана жаққа 5 сағат, 217-ге бардым мен. Дәрі бермейді бізге ол жерде. Еще ұмытып кеткенсіз ғой өзіңіз. Өзім мен дәрілерімді ұмытып кетіппін. Мына кісі жақсы біледі оның бірін қалай барғанымды. Сол себептен сол жерде әйтеуір енді жүгірді. Жүгірді, соған ұқсас бір дәрі әкеп берді. Бірақ сондай бір қызықты жұмыс болды бір. Чолпан ханым өкініп қалған жоқсыз ба, бұл кісіні неге апардым деп? Адасып кеткен екен. Жоқ, бұл кісіге әбден қорықтық, жаңа қан қысымын көтеріліп кеткенде сонда қорықтық не болады екен деп. Бірақ та қысым көп менде. Иә. Бірақ та бір күннің ішінде аға қатарымызға қосылып қуанып қалдық. Әрине. Қазақ қызы бар екен сол жерде. Мен бірінші көрдім, врач екен сол кісі. Сол кісі дәріні әкелді, семейіме бірге келді ғой. Сөйлесем сол жерде қазақтарымда сол жерде жұмыс істейді. Енді украиндықтар да көп енді. Аман болыңыз әйтеуір. Енді Ерлан алғашқы Еуропаны аралаған енді бізде тәжірибеде негізі отандық кинофильмдерде бар. Шет мемлекеттерде түсіретін фильмдер, франшизалар бар. Дегенмен бұл фильмнің ерекшелігі қандай өзгелеріне қарағанда? Сіздің ойыңызша. Бұл фильмнің ерекшелігі өте көп. Біріншіден бұл жерде қазіргі біздің қазақ киносына тән мысалы мағынасы зор адамға бір идеологияны қозғайтын бір дүниелер қазір жоқ деп айта алмаймын. Аз да емес, көп те емес. Ортасы бар да. Бірақ бұл фильм кәдімгідей отбасылық құндылықтарды дәріптейтін фильм. Қашан, міне құрметті көрермендерге сұрақ қояйыншы, қашан сіздер ата әжелеріңізбен немесе ата аналарыңызбен киноға бардыңыздар? Бұл кино осы «Сәлем Еуропа» фильміне 1 ақпаннан бастап қазір реклама. Ата әжелеріңізді апарыңыздар. Ата әжелеріңізді ата аналарыңызбен, достарыңызбен барып қайтыңыздар міндетті түрде. Ауылдағы ата әжелері бар ғой. Қалаға келудің бір сәті түспей жүрген. Осы сәтті пайдаланып қалыңыздар, бірге киноға барыңыздар немерелеріңізді ертіп. Дұрыс айтасыз. Неге десеңіз, менің ойымша ата мен әжелер біздің киноны көріп, біздің кинодағы ата мен апаны көріп, жаңағы жастың да кедергі емес екен, тіл білмесең де ол кедергі емес екен көріп, неге десеңіз, қарапайым ауылдың тұрғындары тіл білмей, дым білмей, сөйтіп Европаны аралап кетеді ғой. Ол ерлік па? Ерлік, әрине. Бір жағынан енді көп мақтана бермей, кейбір кезде енді сол бүркіл несін айтып қоятын бір неміз бар енді. Алдына да иә, сол себепті айтпай енді сол енді көрсін, өздері халық несін береді ғой енді. Өз бағасын береді. Өз бағасын береді ғой. Бірақ дегенмен де жаңа айтып отыр, құндылық шындығында қазір кейбір жерлерде мысалы менің қатарымдағы немерелерім мысалы келіндер көрсетпейді қазір. Апармайды да, жоқ апармаймыз деген сол. Енді бізде Құдайға шүкір әйтеуір жеті сайын үйде болады сол себепті. Анау жетім қалған балаға соған енді атаммен пенсиясымен анау шетелге барып оқытудың екінің бірінің қолынан келе бермейді. Ал енді өз жерде ғана бала туралы енді бір сұмдық баланы бұл ана қырғыз баласы. Бала туралы біз қазір шағын үзілістен кейін айтайық, әйтпесе сөзіңіз үзіліп қалады. Қымбатты көрермен, бізде шағын ғана үзіліс, сонан соң біздің арнадағы сұхбат жалғасады, алыстамаңыздар. Эфирдеміз, қымбатты көрермен, «Сәлем Еуропа» фильмінің басты кейіпкерлері және продюсері бүгін біздің студиямызда қонақта. Енді Бауыржан аға жаңа кішкентай баламен тоқтап қалдық. Үзіліске осын жалғастырып өтсек болады. Кішкентай бала. Не айтқыңыз келді? Кішкентай бала енді қарайсың екен, бір ойлы бала да. Сондай ойлы бала. Кішкентай ермекті ойнаған баланы айтып тұрсыз ба? Иә. Сондай ойлы бала. Сонымен анау шыншыл. Үлкен адам сияқты қабылдайды көбінің бәрін.
оның мына өзі былай жүреді да, мен оны ұрсам, сен неге түзіп жүрмейсің деп. Сөйтсе мамасы айтады да, оның мына жерін операция жасаған дейді. Егер мына түзіп жүрсе, басы айналады дейді. Бірақ енді ойынын көріңіздер, маған кішкене анау бір тілші қыз звондады да, сол айтып отыр да, ол мынау комедиямыз драмаға жақындау екен деп солай айтады да. Өйткені ана баланың ана ойыны, мен ана киноны көріп отырған жерде бәрі соны айтады, кішкене қысқа болып қалды дейді. Жанымыз иә, ана баланың ойыны, баланың. Ал бірақ бала деген бір керемет бала, сонда өзі бір сүйкімді, сондай бір керемет. Ойлы бала, ойлы бала. Сонда жылаған жерін көрсең, мен өзім білмеймін, мен ана жерде мен жылаған, бірақ сол жылағанымды көзімде жас жоқ сияқты ма? Мен ана алдында отырған жоқ, аға, сіздің дауысыңыз да дірілдеп тұр, бәрі дұрыс. Иә, соның сол бала ғой енді бала. Қазір ол баланы қазір рекламадан реклама деп естіп қалдым, киноға шақырып жатыр дейді. Сол бала әбден аға бауыр басып қалған. Иә, сондай бір. Сол бала есейіп, сол бала есейіп Еуропаға оқуға түседі. Иә, иә. Төрт жыл Италияда оқиды. Сол жаңа үлкен ерлігі қиын болмады ма? Тіл жағынан өте қиын болды. Бастапқыда мен сценарийді алған кезде қазақша орысша аралас болған еді. Жаңа Эстонияның астанасы Таллинге келген кезде маған итальянша нұсқада сценарийді өзгертіп жібереді. Мен ананы түсінбедім, мынау қалай болады екен. Дәл ертеңгі күні съемка болатын болды. Мә, енді не істеймін, мынаны қалай жаттаймын, аяқ асты. Содан кейін біздің осы фильмнің режиссері Руслан Акун бір сұрақ қойды да, актер ең бірінші нені сатады деді. Білмеймін, түрін сататын шығар, актерский мастер сосын көрсететін шығар десем, қателесесің. Ең бірінші ол өзіне деген сенімділігін сатады деді. Өзіне сенімді болу керек. Кадрда әр затты ұстау, ойнатуы, сөйлеуі, сен соны көрсете біл, қалғаны маңызды емес. Дәл итальянский қылып сөйлеудің қажеті жоқ деді. Енді оны жарайды деп қабылдадым. Ертеңгі күні съемкаға келдік. Таң, жаңағы түнімен жаттаған текстардың бәрі бір мезетте ұшады. Бастапқы екі немесе үш сөйлемді жаттап алдым. Қазір осыны айтсам болды ғой, қалған жыбырлатып бетіп бетіп дубляж жасай жүреді. Енді оның алдында 8 ай ешқайда да түспеген. Ана айтады ғой, навыктар дейді ғой, бір кетіп қалған да, бір камераның алдында өзім сескеніп, өз өзім болмай. Сол моменттерде жаңағы Руслан Акунның сөзі есіме түседі, уверенно. Не үшін қиналып отырмын, жарайды, осыны ойнап берейін. Иә, сенімді бол, көрсетейін, ойнап берейін. Келдім, басталды, ана партнерім мықты. Сөйлегенде деген итальянистер ұқсап, өзі армянин. Ана кісінің қасында қалып қоймау керек. Намыс жүрмейді бір жағынан, қырғыздардың алдында ұят болса қазір қате ғой негізі. Сол әйтеуір сол намыстың әбден тырыстым дейсің. Сенім тырысып ойнап шықтым. Ол одан кейін ойнап жатқан кезде енді тоқтай тұр дейді, ағылшынша ойна мына жерін дейді. Мына да текст та келіп сол жерде беріп береді ғой маған. Осында ойнап көр. Сендер, мен өзім қазақша ойланып отырмын. Ана орысша сұрақ оған жауап беріп отырмын. Итальянша ойнап отырмын. Енді келіп ағылшынша мойым мына жерде шатасып жатыр дейсің. Ештеңе етпейді. Мен саған айттым ғой, қалай керектігін, қалай болу керектігін. Ең қиын нәрсе сол болды да, тілге қатысты. Аяқ астынан болмайтын жерден бір осындай керек, осылай ойнау керек деген. Енді есте қалған итальяндық бір сөйлемдер бар ма? Қалды. Одан кейін жаңағы соңғы түсірілім күні 5 күн демалыс болды ғой. Сол кезде Руслан Акун айтады, не болды ал, жаттадың ба дейді да. Жоқ деймін, неге десем, Европаны араладым деп қоямын. Сен қызық екенсің ба? Жауапкершілігің қайда дейді. Сенімдім ғой өзіме, қазір айтам түсіндіреп. Сол ана мынада екі блоктық нелер болды, текстер. Соны ойнап беріп, бастапқы сөздерін ұмытып қаламын. It's nonomia, it's quantra, бірдеге деген сөздер бар. Соны қайталап, ана екі блок тексті айналдырып шыққан кезде Руслан Акун маған қарап күледі, сен адам болмайсың деп. Айттым енді. Бірақ ең бастысы көрермен сенеді деген сенімдеміз. Иә, иә. Таң қалғанымыз, ана қырғыз группасы ағылшынша таза сөйлеткен. Ол жақтан қанша актер қатысты, қырғыз жақтан, қырғыздар жақтан қанша актер қатысты, бізден қанша актер? Актерлік құрамға байланысты. Басты кейіпкерлер ата мен әже және немере ғой. Сонда ата мен немере біздің актерлер болды да, ал әженің рөлінде Айтұрған Темірова деген, олардың өте белгілі актрисасы ғой. Алия Молдағұлованың біздің ойнаған, Болат Шамшиевтің әйелі,
сүнеген жаңағы Шыңғыс Айтматовпен дос болған кісілердің сондай қызықты әңгімелері болды сондай. Жаңағы шығармашылық топты айтам да, операторы болсын, Руслан өзі болсын, бәрі таза алшынша сөйлесті. Бізде ол жерде қарабаланы Луи деген актер Лондоннан болды ғой. Сонда онымен тап таза алшынша сөйлесем. Қарапәлі. Оны аға қарапәлі дейді. Қуғынбай ол. Неге? Қуғынбай бір ерке ма, бір деме құлай. Мен ана мороженый жеп отырсам, сүйемкіда. Менің мороженым даласып жейттір жұныратта, мен ойлығым мүмін қазіме жаман қазақтың мороженый жеме дейтін шығады. Аланы ала салтта жұлып жеп атыр. Еркелік, еркіндік. Мен аның сұрында қараймын да, әрең, о, байқұс қазақ содан, анау жеркенбей отырып, мен өзімше сонда жеркенгендей болып отырып. Өте дайындалып келетін жеркен. Ойын мәнерлері бөлік. Таныш тұрмайды, бәріне қатысады. Бізде енді, аға, тікелей эфир ғой, сондықтан уақыт шектеулі. Бұл «Сәлем Еуропа» фильміне біздің көрермендер тағы не үшін бару керек? Ата, әже, немере түсінікті болды, иә? Қалжын, әдемі әзілдер бола ма? Күліп болады. Болады. Бұл жерде жылайтын, жаңағы жылайтын да сәттер бар, күлетін де сәттер бар. Былай арзан күлкі, дөрекі ондай еш нәрсе жоқ. Ұялмай, атаңмен, енеңмен, балаңмен, немерелермен барлық жаңағы отбасымен баруға болатын кино. Бірақ та күлкілі жерлер де көп. Неге десеңіздер, жаңағы бұл кісілер атасы мен әжесі жаңа немересінің немересіне болай жол жүреді ғой. Тіл білмейді. Сол кездегі не болатындарын сол өте қызық болады, иә? Өте қызық нәрселер болады. Бауыржан аға, не үшін келу керек? Көрермен не үшін келу керек бұл фильмге? Қысқа қайырып жіберсеңіз. Қазір фильм өте көп аға, неге? Енді дұрыс қой, мен жаңада айттым ғой, мысалы қазір тәрбие, ол ата мен ананың, апаның тәрбиесін көрмеген немелер әлі де айтып жатады ғой. Шындығында бәріміз сондайды көрген адамдарымыз ғой. Қазір енді жаңада айтып отырмын, біздің мына жастарымызға шындығында ата мен апаның көп тәрбиесін алу керек. Олар ана баяғы өзіміздің менталитеті, өзіміздің баяғы өзінің көп үйретеді, тіл мәселесі қазір, қалай қазақша таза сөйлеуінді, соның бәрін үйретеді. Енді көп нәрсе болу керек енді, деп есептеймін. Бұл кинода сіз не үйрендіңіз аға? Қайсы? Бір нәрсе үйрендіңіз бе? Енді... Түйгеніңіз болды ма? Түйгенім енді жұмыс істеу, уақытысында жұмыс істеуді... Халықаралық группамен жұмыс істедіңіз, иә? Халықаралық аналардың мысалы жаңағы... Ұлы үйдің мысалы мен ойындарына қатты қызықтым. Қатты қызықты аға. Өте қызықтым. Анау жас жігіт болса да аға қарап тұрып. Сол иә, бізге керек екен, өте керек екен. Өте еркін болыстайтын. Оқиғаға бірден араласып кетеді. Оның ойнау мәнерлері. Мына қазір мимика дегенде біз ұмыта бастадық, бәріміз анау бүйтіп сөйлейтін болдық. Әжім түспесін деп әйелдер әсіресе деп өтірік күлетін болдық, әжім түспесін. Ал ол жерде бәрі бар. Адам ыза болғанда бүйтесің ғой, не керек дейсің ғой. Ал қазір бізде сөйтіп жоқ, театрал ондай деп әңгіме болып кетеді да, шынайылық бар дейсіз. Шынайылық өмірде, міне мысалы сіз сөйлеп отырсыз, сіз кәне бүйтіп отырсыз, иә шынайылық бар деп сөйлесіз. Ал өте үйренетін көп нәрсе бар екен. Айтұрғанның өзінен үйренуге болады, 20 жыл киноға түспеген, бірақ ол киноактриса ғой, біз театрдың актеріміз, бәрібір ол камера деген ол бөлек нәрсе болады. Бірақ өте оңай болды, мен ойлаймын сол режиссердің қойған сол задачысы сол мақты болды мекенде ойлаймын. Сонда деген тез алып кетті, көп қиыншылық болған жоқ бұл жерде. Илан, сіз айтыңыз енді. Мен ойланып кеттім. Мен білмеймін, менің ойымша Бауыржан аға айтқан Луиді көру үшін келу керек сияқты. Мақтады. Шынымен деп мен де өзім болған куәмін, дәлелмін. Қатты асыра сілтеп мақтаған емес, көзбен көргенді айтып отырмын. Сол ойынның қалай ойнағаным, одан кейін жаңа басында айтып кеткен ең басты отбасылық құндылық деген нәрсені бізде қазір өте дұрыс түсіне біле білмейді да. Ал бұл фильм кәдімгідей міне көр, осы сөзге осындай міне астарламай ақ тікесінен төтесінен көрсететін фильм. Сол үшін келіңіздер, көріңіздер, қолдаңыздар қазақ киносын. Қазақ киносы жасасын, көбейе берсін. Оларда бір нәрсе бар екен. Мысалы өздеріне шыққан фильмдер бар ғой, соны көрсіз өткен кешір. Ана маған ана күн айтып отыр ғой, сіздер де қазақтар қызықсыздар дейді. Сіздер шетелдің фильмдерін көрсетесіздер. Ол не керек дейді. Өздерің фильмдерің жаман болсын, жақсы болсын, соны көрсете беру керек. Ана YouTube бар, YouTube бар, TikTok, TikTok-тар. Содан көре береді ғой дейді. Ол өте жақсы нәрсе, сондай заң қабылдаған бұлар. Тек қана өзіміздің ұлттық фильмдеріміз жақсы болсын, тек қана оның айтқаны анайы сөзбен енді сұмдық екен деді ғой. Енді бізде ұлттық арнада да Шолпан ханым өзіңіз
бірнеше сериалда продюсер болдыңыз, бір ауыл мұғалімі бар, иә, Қорқыт бар, тағы да жақсы жобалар күтеміз сізден. Осындай қазақи ұлттық біздің құндылықтарды дәріптейтін, тілдің тазалығын сақтайтын әдемі дүниелерді отбасымен көретін. Сіздерден күтеміз. Рахмет сіздерге. Көп рахмет. Көп рахмет. Енді көрерменнің жүрегін жаулайды деген ойдамыз. Қымбатты көрермен, дәл осы фильмді көру үшін міне көп деген себептер айтылды. 1 ақпаннан бастап барлық кинотеатрларда сіздерді күтеді. Сәлем, Еуропа кинофильмі. Ата-әжелеріңізді апарыңыздар. Көп рахмет сіздерге. Көп рахмет. Шар салайық. Сіздерге де рахмет. Сағынтарына болайық.